қаласының нөмірі жалпы орта білім беру мектебінің 6 сынып оқушысы Молдабай Мұхаммед Жанбекұлы. Табиғат тіршіліктің құт берекесі, табиғатты қорғау міндетіміз. Адам табиғаттың патшасы деген ұғым бар. Сондықтан табиғат адам үшін асыл айна. Өйткені адам баласы табиғаттың тіршілігінде өсіп, өніп жетілген. Қазіргі табиғаттың ластануы үлкен мәселе. Бұл барлық дүние жүзінде қарастыруда. Біз табиғатты әрбір жайқалып тұрған ағашқа қамқорлық танытуымыз қажет. Bir тал кессең 10 тал ек демекші. Айналамыздағы табиғаттан лас иісті ауыр тудырушы бактерияларды жоюшы тал жасыл желек. Егер осы мәселе қаралмай қала берсе, төңірек ластанып кетеді. Екібастұз қаласында қазіргі таңда Богатырь солтүстік шығыс кеңештерінде көмір өндіріледі. Бірақ біздің қала ең таза қала мен үшін, себебі барлық қоқыстарда жаңа үлгідегі құралдармен шығарылып тазартылады. Біз және біздің ата-анамыз, ұстаздарымыз барлығы табиғатты қорғауға атсалысып келеміз. Өкінішке орай қоршаған ортаның ластануы адамның іс-әрекетінен туындаған. Ешқашан жерге қоқыс тастамаңыз. Оны мұқият орап, қоқыс жинайтын арнайы орындарға апарыңыз. Гүлдер мен жапырақтарды жұлмаңыз, өйткені өсімдіктер ауаны тазартушы, біздің тіршілігіміздің иелері. Соның ішінде адамдарды табиғат деп аталатын үлкен үйдің шаңырағында өмір сүреді. Ол біздің алтын бесігіміз. Сондықтан әрбір адам табиғатты сақтап қалу үшін әрекет жасау керек. Менің сөзімнің қорытындысына келсек, табиғи орындарды сақтау, ауаны, суды ластамау. Екіншісі, табиғатты аялап ұстау, бүлдірмеу, табиғатты қорғау жөнінде үгіт насихат жұмыстарын жүргізу. Үшінші, табиғи орманды таза ұстау, жақсарту, алаңдарын көгалдандыру, бұлақ көздерін ашу. Бүгінгі еліміздің ірі қалаларында қоршаған ортаға тасталатын зиянды заттардың 60% осы көліктерден келеді. Соңғы жылдары көлік түрлерінің тез дамуына байланысты жүк және жеңіл автокөліктер, тракторлар, тепловоздар және ұшақтар бөліп шығаратын улы заттар, атмосфераға түсетін қалдықтар үлесі біршама артты. Көлік қазіргі кезде сән болғанымен өмірдегі ең асылы ауаны ластап құрамдыға жетелеуде. Жаңадан шыққан әрбір технология пайдасы мен зияны қатар жүріп отырады. Оны дұрыс қолдана білген жөн.